сәлем оқырман, мен саған Ілияс Жансүгіровтің құлагер поэмасы туралы айтып беремін. Поэманы айтпай тұрып, ең алдымен автормен кішкене танысып алайық. Ілияс Жансүгіров 1894 жылы Алматы облысында дүниеге келген. Ол қазақ әдебиетінің көрнекті ақыны, драматург және қоғам қайраткері. Құлагер, дала, күй поэмалары арқылы танымал болды. Қазақ сөз өнерін дамытуға үлкен үлес қосты. 1938 жылы саяси қуғын-сүргін құрбаны болды. Поэма ақын серінің өмірін таныстырудан басталады. Ақын елге сыйлы, өнерлі сері. Оның құлагер атты жүйрік аты бар. Құлагер ерекше, бәйгеде алдына жан салмайтын тұлпар. Ақын үшін құлагер жай ғана ат емес, жан серігі. Құлагердің даңқы алысқа тарайды, бірақ кейбір байлар мен бақтағыстар оның жүйріктігін көре алмай қызғана бастайды. Олар құлагердің жеңісін тоқтатуды ойлайды. Осылайша поэмада іштарлық пен әділетсіздік тақырыбы көрінеді. Бәйге кезінде қызғаныштан туған қастандық жасалады. Құлагерді соғып өлтіреді. Бұл поэманың ең қайғылы сәті. Ақан сері үшін бұл орны толмас қаза болады. Құлагерден айырылған ақан қатты қайғырады. Ол тұлпарын жоқтап, зарлы әнін айтады. Ақын осы арқылы адалдық пен сатқындықты, адамгершілік пен зұлымдықты салыстырады. Поэма әділсіздікке қарсы үнмен аяқталады. Міне оқырман, осылай оқиға аянышты және қызықты болып аяқталады. Тыңдағандарыңызға рахмет.